Samarkand туралы. Осы видеода Самарқандта қайда баруға болатынын, өзбек халқының қонақжайлылығын айтатын боламын. Мен любим гостей. Гостеприимный. Сыналарын да, конечно, ұмытпаймын. Ал енді бәрін рет-ретімен. Видео бастамас бұрын Steam карта интернет туралы айта кетейін. Uzmobile деген Simka сатып алдым. Өзбекстанға келген бойда. Осындай болады түрі. 35 000 сомға шықты. Теңгемен 1530 теңге шамасында. Интернет қосып, SIM картына тіркеп бәрін жасап берді. Тариф 8 ГБ бір айға және минуттар тегін Uzmobile-ның ішінде. Негізі 4 немесе 5 ГБ-тығын алсаңыздар да болады екен. Көп жерде вокзалда, қонақ үй, кафелердің бәрінде тегін Wi-Fi болғандықтан маған артығымен жетті 8 ГБ. Соның тек қана 4 ГБ-ын ғана жойып үлгердім. Тариф осындай жалпы. Әркім өзі қарайды ғой, қайсысын таңдайтын. Ташкент вокзалынан Самарқандқа дейін пойызға билет алдым. Билет 60 000 сом, 2500 теңге. Жүрдек Африсөп деген пойызға билет жоқ екен, соған алғым келген. Простой пойызға алдым. Отырып баратын пойыз екен. Біз қазақтар арқаны кейінге жайып, жатып баруға үйреніп қалған басында қызық болды кішкене. Бірақ пойызы комфортный екен. 3 кісілігі және 6 кісілік орындары бар. Бәрінде телевизор, зарядка 2-3-4-тен. Мен 3 кісілікте болдым. 3-ші адам келмеді, тек 2 адам отырдық. Шай әкет береді еші. Тегін. Дамып кеткен ғой. Да шай әкет береді. Бесплатно. Ташкенттен Самарқандқа дейін 267 километр екен. Жол қысқа емес, но мынандай пойызбен жүре беруге болады. Кештелетіп Самарқандқа келдік. Booking аман болсын. Өзіме ыңғайлы завтракпен гостевой дом алдым. Royal Lux деген. Яндекс таксимен 17 000 сумға, яғни 550 теңгемен вокзалдан Регистанның дәл қасына орналасқан гостевой үйіме жетіп алдым. Кеш жеткен соң сразу ұйқыға кеттім. Гостевой дом немесе гест хаус деген ол семьясымен осында тұратын хозяиндардың үйі, яғни хозяиндар әркез қасында. Завтрак соның ішінде, солар дайындап береді. Дәл сондай гостевой дом алдым, барлығы 120 000 сумға шықты. Теңгемен шаққанда 4 000 теңге шамасында. Бір күнге бөлмесі тап-таза, телек бар, бір ретте қоспадым, и кондер бар. Ең бастысы жасайды. Самарқандтың ыстық ауасына шыдау мүмкін емес, сондықтан кондерсіз үй алып жүрмеңіздер. Таңғы асты қараңыз қандай екен. 2 күн жаттым, бәрінде де таңғы ас осындай мошне болды. Егер керек болса, Royal Lux адресі Регистан, Шахризиябская, 70. Таңғы астан соң Самарқандты аралауға шықтық. Самарқандтың қақ ортасы Регистан. Содан бастадым аралауды. Жататын орным да Регистанға тиіп тұр. 200 метрдей жап жақын. Жалпы барлық қонағы гестхаус болсын, барлығы бәрі осы Регистанды айналай орналасқан. Жатқан бизнес общем. Регистанға кіру құны 50 000 сом, 2 000 теңге. Гид қарап едім жалдайын деп, таппадым. Еперде келген соң шығар. Гидпен жақсы осындай жерлерге кірген. Себебі гидсіз бұл жер тек ерте заманның просто зданиялары. Ал гидпен кірсеңіз, қай здания, қай ғасырдан бері тұр, бәрін-бәрін айтып береді. Жалпы Регистан деген құмды алаң деген мағына береді. Яғни бұл жерде ертеде алаң болған. Жай алаң емес, сауда-саттық жасайтын алаң болған екен. Әлемнің түпкір-түпкірінен саудагерлер осы жерге келіп сауда жасаған екен. Жалпы Регистанда осы 3 медресе бар, яғни осы 3 кесене ең басты қарайтын жер. Осы 3 медреседе талай ғұлама оқып шыққан екен. Біздің ата-бабаларымыз оқыған медреселер.
Ошо жерде отуруп, окуп, билим алган. Шығып, сәл әрірек жүріп, Ислам Каримов зиратына бардым. Бұл жерде вид Самарқандқа мықты көрінеді. Осы вид үшін осы жерге келуге болады. Рекемен мен. Камера барлық кереметті бере алмайтыны өкінішті. Сол үшін саяхаттау керек. Или менің каналыма тіркеліп, колокольчик басып қою керек. Самарқандта аккумулятормен жүретін такси бар екен айтпақшы. Регистаннан Ислам Каримов зиратына дейін осындай аккумулятормен жүретін машинамен жақындап алдым. Tesla'dan кем емес дейін. Адам тасиды тек. Билет құны 3000 сум, 120 теңге. Маршруты Регистан мен Сиуп базары арасы. Электрический, да? Да. Солнце ходит, да? А аккумулятор зарядит. Это как Tesla, да? Да. Ты крутой тогда, брат. Да. Егер кімде-кім базар іздесе, онда Сиоп базарына барса болады. Самарқандтағы ең үлкен базар осы Сиоп базары. Ішінде жоқ емес зат жоқ. Овощ, фруктыдың 100 түрі бар. Шетінен жүріп, жеп қарауға болады. Асқазан шоке болды ғой. Өмір жеп көрмеген жемістердің барлығын жеп алғансың ғой. Шахизинда деген жерге келе жатырмыз. Бұл жерде пайғамбарымыздың немересі жерленген деп айтады. Келесі баруға болатын жер Шахинзинда. Біздің ғасырымызға дейінгі 11-12 ғасырда салынған екен. Кіру құны 25 мың сом, теңгемен 1000 теңге. Бұл жерде Кілең хан әулетінің адамдары жерленген екен. Зират емес, әдемі ғимарат арасында жүрген дейсің. Әдемі жер негізі. Аспан әлемін немесе астрономияны ұнататындарға Ұлықбек обсерваториясына баруға кеңес беремін. Мыңдаған жұлдызды ашқан Ақсақ Темір немересі астрономиямен қатты айналысқан екен. Ұлықбек Самарқанд билеушісі болған уақытта атасы сияқты жер жаулаумен емес, ғылыммен айналысқан екен. Обсерваторияға кіру құны 30 мың сом, 1200 теңге шамасында. Ішінде ежелгі обсерватория бар және шағын музейі бар. Әлем ғалымдары білмеген ғаламшарды сол кезде Ұлықбек зерттеп тастаған екен. Түскі мезгіл бәрі плов жеуге дайындалып жатыр. Мына жақта ош дейді екен. Және ташкентский, самарқандский, бухарский деп бөлінеді екен плов. Ташкентский жеп көрдім. Енді самарқандский пловты көру керек. Осы жолы жергілікті самарқандықтар жейтін пловты іздеп бардым. Яғни туристер жейтін емес, прямо жергілікті өз халқы жейтін пловты жеп көргім келді. Іздеп жүріп жегенім бекер болмады. Дәмі өте тәтті. Ерекше екен, шынымен мықты. Адресі есте қалмады, бірақ Сиоп базарының артында жергілікті халықтан сұрасаңыз болады. Мүмкін мен жеген пловтан да тәттірегін тауып алатын шығарсыздар. Самарқандта болған күннің бірі жұма күніне келді. Өзбек мешітіне барып жұма намазына қатыстым. Мешіт көп екен Самарқандта жалпы. Чор Раха деген мешітке бардым. Регистан жанында тұр екен. Осындай көшеден тіке жүріп, оңай тауып алдым. Мешітке кіре берісте осылай тұр. Бұл бауыр үлкен сауап жинап тұр негізі. Алла разы болсын. Дәретханасы өзбекше тахаратхана деп аталады. Тап-таза, сабын электронды, қолыңды соссаң болды, өзі ағады. Дамып кеткен дейм өзбектер. Мешіт іші кең, үлкен екен, адам өте көп. Жұмаға бардым, біршама жерді араладым, болды. Енді кішкене демалайын деп үйге келсем, үй иелері компот дайындап қойған екен. Мелочь, но приятно.
қонақжай негізі осы үйдің иелері. Компотты ішіп алып, сәл демалып алып, тұрып кеттім. Өзімді әрең тұрғызым, Оралға барған соң демаласың деп. Самарқандта Яндекспен жүрген ыңғайлы. 500 теңге шамасымен барлық жеріңе тез жетіп алуға болады. Бір келеңсіз жағдай орын алды Самарқандқа келген кезде. Бізді вокзал қызметкері мен көшедегі таксист алдағысы келді. Вокзал қызметкері қазақпын, қазығұрттанмын, анау мынау деп. Қош келдіңдер деп алдап солап бізді есік алдына алып шықты да таныс таксисіне апарып берді. Еще таксистке айтты. Жақсы, арзан жерге орналастыр, апар сосын кел деп. Такси, иә деп бізді аузымызды ашып, о, рахмет, рахмет деп сол таксиге барып, қасына барып. Енді сұрайын десем, сұратпай тез-тез отыр-отыр кеттік-кеттік дейді. Өзім чөтті не то деп, тезер паранши деп сұрадым. Осы жерден Регистанға дейін қанша болады деп. 50 мың сомға апарып келем деп. Қымбат сияқты деп, Яндекспен тезер парасам, 17 мың сомға вокзалдан Регистанға дейін баруға болады екен. Оның барлығын көріп, таксиске ақша өлдің бе, анау мынау деп әңгіме айта бастап. Ақыры Яндекс таксиге отырып, 17 мың сомымен, яғни 500 теңгенің шамасымен Регистанға дейін жетіп алдық. Сондықтан Яндекс такси Самарқандта да, Бұқарада да ең арзаны. Самарқандты көп жыл билеген әлемге әйгілі Әмір Темір кесенесіне бардым. Самарқандқа келіп, бұнда келмей кету қате болар деп. Кіру құны 30 мың сом, 1200 теңге шамасында. Гид жалдадым. Гид құны 30 мың сом, 1200 теңге. В 1996 году, когда был 660 рублей Тимура, наш самаркандский мастер восстанавливал Нарета высотой 26 метров. Оригинальная краска с того времени под решеткой. Везде темно-синяя краска. Гид біздің Әмір Темір деп барлық тарихты айтып берді. Ақсақ темірдің жатқан жеріне дейін кірдік. Мына қара тас нефритовый екен. Астында Ақсақ темір жатыр. Қасында ең жақын-жақын туысқандары және ең алдында ұстазының зираты. Осы нефритовый таста былай жазылған екен. Кімде кім мені осы өмірде немесе ана өмірде мазаласа, оны үлкен азап күтіп тұр делінеді. Сондықтан бұл зиратты қозғауға, темболе қазып алуға болмайды екен. Гид айтуынша, баяғыда парсы патшасы қазып алып, зиратты алып кеткісі келген екен. Жолда кетіп бара жатырған кезде қызы қатты ауырып, содан қасындағы уәзірлерін айтуымен қабірді кері осы жерге қайтарған екен. Қайтарған соң қызы жазылып кеткен екен. Беріректе, яғни 1941 жылы ғалымдар қабірді қазып алып, ашпа дегенді тыңдамай ашқан екен. Сол күні екінші дүниежүзілік соғыс басталған екен. Мүмкін мұның барлығы сәйкестік шығар, кім біледі. Мен тек гид айтқанын сіздерге айтып, бөлісіп жатқаным. Келесі баруға болатын жер Бибі ханым кесенесі, немесе Әмір Темір бәйбішесі кесенесі. Кіру құны 30 мың сом, 1200 теңге. Гид жалдадым 20 мың сомға 800 теңге шамасы. Гид айтуынша Әмір Темір осы кесенені салу үшін 500-дей құл және 95 піл әкелген екен. Піл өзбек елінде болды дегенді естігендегі түрімді қараңыз. 99-го года началась строительство этой мечети, а было закончено в 1404 году, значит, в течение 5 лет. В строительстве участвовали 200 мастеров, 500 рабочих, привезенных Тимуром из завоеванных стран Азербайджана, Фарса, Харасана, Ирана. А также в строительстве участвовали 95 слонов, привезенных Тимуром из Индии. Өзбекстанда піл. Ойлап қараңыздар. Еще біреу, екеу үшеу емес, 95 піл. Бәйбішесі үшін ғой бәрі. Жолда келе жатып, аяғасынан өзбек тойын көріп қалдым. Өзге ел салты, әні, дәстүрі, инструменті түсінгенін бұл үйде бірдеңе келіп жатыр. Әйтеуір бәрі мәз, сондықтан ойладым. Құдалық еле келін түсіп жатқан шығар деп. Білетіндер болса, комментарияға жаза салыңыздар. Thank you.
Осыған дейін айтқанымдай, доллармен келген жақсы Өзбекстанға. Сол долларды аудару үшін обменник іздедім. Ең ыңғайлысы және демалыста да 6-дан кейін де жасай беретіні ол қара базар. Чорный рынок деп аталатын көшеде екен. Самарқан вокзалынан шыққан бойда тіп-тіке жүре бересіз, солға бұрыласыз. И оппа, обменник толып тұр. Және қараңыз, қандай обменник? Обменникте отыр, бір браттың өзі отыр, бір мешек. Akşam yine otur, spokoyet, bu şeyden sanayt, bu şeyden beğenmişti, bu şeyden altın ince sabah olalım. Burası köşeye çıktın, ilk kırdın, akranla işte ne yok, rahat, yine şey işi koyasın da, jede ya, abimin cesaysın. Bir kızığı abiminin korgansız durganı, kısık bıçakları da yoku, bilmeyin bir yerden kara oturgan çıkar kırışaları. Sonunda da mınanda abiminin birinci ret görüp durmalı. Есік ашық, қасында қапшық пен ақша тұрғы. Қазақстанда осындай обменникті көрдіңіз бе? Көрсеңіз, комментарияға жазыңыз. Самарқандтың тамағы десе көбі тандырдың самса дейді, самарқандский плов дейді. Самарқандский пловты жеп қарадық, енді тандырдың самса жеу керек. Самса дегенде біздегідей бір жапырақ самса емес, ішінде ет таппайтын. Бұл жақта самса үлкен және еті өте көп. Ше толған ет қой. Соус қосып жесеңіз, вообще тема екен. Тандырлы самса мықты екен. Цанасы 12000 сом. Теңгемен 500 теңге шамасында. Көшеде отырып жеп алдым. Өзбектер сияқты. Тандырлы самса сатушысы өзбектердің қонақжай екенін айта кетті. Мен любим гостей. Гостеприимными. Гостеприимными. Нормально. Красный. Нарды. Үйге қайтар жолда трамвай тұр екен толып. Бұрын соңды телевизордан көретін едім, және үлкендерден еститін едім. Көргенде көзім жайнап, көру керек деп мініп алдым. Бұл Алматыдағыдай троллейбус емес, кәдімгі трамвай, яғни пойыздың братишкасы былай айтқанда. Трамвайды да көрдім, қандай екен. Кешелетіп Регистанға келдім. Бұл жерде лазерінің шоу қарадым. Кешкі қараңғымен әдемі көрінеді екен. Бұл шоуда өзбек тарихын да көрсетеді. Қарау тегін, бірақ әсері баға жетпейді. Видео осымен тәмәм, алда әлі талай қызықты видеолар болады, сондықтан каналға тіркеліңіздер, колокольчик басып, достарыңызбен бөлісіп жіберіңіздер.